зе казақ Times, нүкте ком сайтында түркия мен гонконгта қытайдың түркі тілдес ұлттарға қысым көрсетуіне қарсы митингтер өтті жазбаны асан анарбайұлы 23 үшінші жылы жариялады түркия мен гонконгта қытайдағы ашылық ұлттардың геноцидке ұшырауына қарсы бейбіт шерулер өтті кеше жиырма екінші желтоқсан таңертең гонконгта мыңнан астам адамның қатысуымен қытайдың солтүстік батысындағы шыңжаң лагерлерінде отырған тұтқындарды қолдауға оларды дерек босату талабымен бейбіт шеру өтті наразы гонконгтықтар қамаудағы этникалық ұйғырлар мен өзге де ашыл ұлттар соның ішінде қазақтарды жазықсыз әрі ұстаған деп санайды Reuters халықаралық ақпарат агенттігінің хабарлауынша шеруге қатысушылардың бірі әкімшілік ғимаратына тігіліп тұрған қытай туын алып тастағаннан кейін қақтығыс басталған наразылар шыңжаңдағы түркі тілдес ұлттардың құқықтары бұзылып жатқанын айыптап бұған қарсы күресуге үндеді қазіргі таңда гонконгта рождество мерекесі қарсаңында аталған талаптармен өтіп жатқанына жарты жылдан асқан ереуілдердің басты бес талабы бойынша ауқымды наразылық акциясына қызу дайындалық жүріп жатыр ал жұма желтоқсанның жиырмасы күні дәл осы талаптарды қойған жұрт Стамбул көшелеріне шықты олардың қолында қатыгездікті тоқтатыңдар қытай жауыздары шығыс түркістаннан кетіңдер шығыс түркістан жалғыз емес деген баннерлер болды мыңдаған демонстранттар қытай сыртқы бүтін сырты бүтін іші түтін лагерлердегі түркі тілдес халықтарға бостандық беруді талап ете отырып қытай республикасының мұсылман азшылыққа қатысты саясатын сынаған арсенал футбол командасының қорғаушысы месут өзілге қолдай білдірді 2017 жылдан бері қытайда қазақ ұйғыр тибет моңғол және де өзге де аз ұлт өкілдеріне қысым көрсетіліп арнайы лагерлерге қамалып жатыр деген ақпарат тарады еуроодақ америка құрама тіпті біріккен ұлттар ұйымы қытай билігін айыптап келеді ресми бейжің бұл ақпаратты жоққа шығарып лагердегі жағдайды елдің ішкі ісі деп оған ешкімнің араласпау керек екендігін алға тартады